Ассалаумағалейкум, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Жәйрем елді мекенінің тұрғындары 20 жылдан бері жылуға жармай отыр. Олазда енді жарық бағасы жоғарылап, жығылғанға жұдырық болып тұр. Қарағандылықтар мүлікті жария ету және жекешелендіру науқанында белсенділік танытар емес. Бүгін облыс әкімдігінде аймақ басшысы жауаптылардың үгіт-насихат жұмысын сынға алды. Қазақфильм киностудиясы отандық фильмдерді қарағандылық көрермендердің назарына ұсынды. Құтқарушылары жоқ жәйремдіктер қыстың көзі қырауда жылуға да жармай отыр. Айтуларынша пәтерлері 20 жылдан бері жылынбай келеді. Бұл аздай бірінен соң бірі ауысатын әкім қаралар жарықтың бағасын да шарықтатыпты. Қыс басталғалы жергілікті тұрғындардың шаңырағынан шаттық кеткен, өйткені онсыз да жарыққа жармай ауыз судан тарыққан жұрт соңғы 20 жылдан бері жылу мәселесінің шешілмей келе жатқанын айтады. Шағын пеш жағып жылытқыш құралдарын қосып отырғанның өзінде үйдегі ауа температурасы 10 градустан асқан емес дейді. Адам деген кішкене адам баласына келу керек қой. Елбасы айтады, ойбай сүйтіндер, ойбай бүйтіндер. Бізде ондай жоқ, біз қазіргі малымыз. Ал осыдан бір жыл бұрын жергілікті билік халықты қымбат электр қуатымен қамтамасыз еткен. Әдетте 1 киловаттына 14 теңгеден төлеп келген тұрғындар жарықты 19 теңгемен тұтынатын болған. Жұрт оған да көнерет, бірақ сапасыз тоқ жиі сөнеді дейді. Тіпті сөздерінше ауылдағы ең маңызды ғимарат болып саналатын әкімшіліктің өзі жарықтан ажыратылып отыр. А мы ничего. У нас видели, в акимате света нет. Біз түгілі әкімдіктің өзінде жарық жоқ. Біз мына жақта ешкім емеспіз. Біздің өтінішімізге құлақ аспайды. Балалар түнде келе сабақтан осы свет берілмейді. Нан қымбаттап жатыр, өздеріңізге белгілі. Енді бензин де қымбаттап жатыр. Енді біз бала шағамен қайтып не қыламыз? Түнгі уақытта вообще біз светті көрмейміз. Ауылдықтарды төтеншеліктермен қарғы ете алмаған жаңа басшы әкімшілік ғимаратына жарықты жақында тартамыз деп отыр. Бірақ жылу мәселесімен күресіп жатырмыз дейді. Жылу маусымы ресми түрде басталғаннан бері елді мекеннің тек жартысына ғана жылу бұйырыпты. Кескалардың басшылары жаңадан тағайындалып жатыр. Кейбір жерлерде жаңағы жылуға төлемақы халықтан өте қиын жиналып жатыр. Сондықтан категорияларға төлемақы болмай жатыр. Сондай мәселелер көп. Бір жылдан бері тарифтері заңсыз көтерілген ауылдағы дүкендердің өзінде қымбатшылық белең алды дейді жұрт. Бірақ бағаны тұрақтандыратын жергілікті билік жоқ мұнда. Өйткені келген шенділердің барлығы 60 шақырым жердегі қаражалдың қала мәртебесі үшін жұмыс істейді сөздерінше, тіпті халық құжат рәсімдеу үшін ел асады екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы бойынша мүлікті жария ету және жекешелендіру жалғасуда. Шенеуніктер жергілікті тұрғындарға қажетті құжаттарды дер кезінде рәсімдеуге шақырады. Себебі 2016 жылдан бастап Қазақстанда кірістер мен шығыстарды жариялайтын жаңа заң енгізіледі. Сондықтан да жекешелендіру немесе мүлкін жария етуден бас тартқан азаматтарға 250 айлық есептік көрсеткіште айыппұл салынады. Жыл басынан бері облыс бойынша 3,5 миллиард теңгеге жуық 255 нысанның жекешелендіруі жүргізілген. Алайда жұртшылық бұл шара туралы білсе де белсенділік танытар емес дейді атқамінерлер. Өз құқықтарын заңдастыру негізінде аймақ бойынша бар болғаны 800-ге жуық азамат өтініш білдірген. Оның басым бөлігі қала тұрғындары болып шықты. Бұлардың ішінде 106 нысан Қарағандыда, 41 нысан Жезқазғанда, 35 нысан Теміртауда, 15 нысан Бұқар-Жырау ауданында, 11 нысан Абай ауданында жекешелендірілген. Шара науқаны жарияланған сәттен бастап комиссия 400-ден астам өтінішті кері қайтарды. Оның ішінде 200 нысан тұрғын үй болса, 220-сы тұрғын үйге жатпайтын нысан болған. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің берілген ақпаратқа көңілі толмады. Аймақ басшысының айтуы бойынша, бұл мәселеде халық арасында түсіндірме жұмыстарының ақсап жатуы сеп болуда. Міне, жекешелендіру екінші жыл қатарынан жүріп жатыр. Қайда қарап отырсыңдар? Ауыл әкімдері немен айналысып жатыр? Немене ауыл арасын аралап жүріп, кімнің нені жекешелендірмегенін білу соншалықты қиын дүние ме? Бұл олардың салық қорының базасы, сіздердің де жұмысты белсенді түрде жүргізу қажет. Жылжымайтын мүлікті жекешелендіру ісі де тесікшіліктің түбі секілді. Тұрғындар бәс саудаларына селқос қатысады, ал ақша салу жағына келгенде кері тартады. Алдағы уақытта облыста 50-ге жуық нысанның жекешелендірілетіні ешкімді де алаңдатар емес дейді мамандар.
Кейбір мекемелер бойынша екі рет тендер берілген, алайда жүргізілген тендер қорытындысы бойынша бізге белгілі болғандай ұйым тендерге қатысуға еш өтініш бермеген. Нұрмұхамбет Әбдібеков шенеуніктерге жұмыс істей алмайсыңдар деп сын айтты. Оның айтуынша, дұрыс жүргізілген үгіт-насихат жұмысының қорытындысы да айтарлықтай болуы қажет. Аймақ басшысы шенеуніктерге алдағы уақытта мүлікті жария ету мен жекешелендіру бойынша жұмысты толық қарқынмен жасауларын талап етті. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда кадрлық өзгерістер орын алды. Атап айтсақ, Осакаров ауданына жаңа әкім сайланып, сәулеттік құрылыс және жер қатынастары басқармаларына жаңа жетекшілер тағайындалды. Осакаров ауданының әкімі болып сайланған Қайрат Шайжанов бұған дейін Саран қаласы әкімінің орынбасары, Жезқазған қаласы әкімінің көмекшісі мен кеңесшісі болған. Сондай-ақ экономика министрлігіндегі Қазақстан ғылыми-техникалық орталығында тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығының бас директоры қызметін атқарған. Ал мемлекеттік бас құрылыс инспекторы болып Тілектес Досаев тағайындалды. Лауазымды орынға тағайындалғанға дейін шенеунік Қазыбек би ауданының әкімі, Приозерск және Шахтинск қаласы әкімдерінің орынбасары болған. Соңғы атқарған қызметі сәулет құрылыс бақылау басқармасының жетекшісі. Жер қатынастары бөлімінің басшылығына Аян Шалмағанбетов тағайындалды. Іріктеу кезеңінде сыннан сүрінбей өткен мемлекеттік қызметкер еңбек жолын 1989 жылы құрылыс учаскесінде қарапайым жұмысшы болып бастаған. Бірнеше жыл қатарынан темір жол компаниясында жұмыс істеген, коммерциялық құрылымдардағы жұмыс тәжірибесі бар. 2012 жылдан бастап мемлекеттік қызметте. Жаңа басшыларды облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің өзі таныстырып өтті. Я поздравляю коллег. Мен әріптестерімді жаңа тағайындауларымен құттықтаймын. Барлық облыс жұртшылығы үшін алдағы уақытта атқарылатын жұмыстарына жемісті еңбек тілеймін. Бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымыз жалғастырамыз. Атқамінерлер қайырымдық шарасынан да құралақан емес. Қалалық мәслихат депутаттары бүгінгі күнге дейін тұрақты түрде көп балалы отбасыларға, зейнеткерлерге, қиын жағдайда қалған тұрғындарға қол ұшын беріп келеді. Жақында өткен 52-ші кезектен тыс мәслихат отырысында халық қалаларының атына хат келіп түсті. Хат пен жолдауда айтылған жайттарды біздің тілшіміз біліп қайтты. Естеріңізге сала кетейік, қалалық мәслихаттың кезектен тыс 52-ші сессия отырысында кеншілер Астанасының бюджет қоры талқылауға түскен болатын. Сонымен қатар қалалық мәслихат депутаттарын сайлау бойынша жергілікті сайлау комиссияларының құрамын жаңартып бекіткен еді. Пленарлық отырыс қорытындысында сессия төрағасы көпшілікке жақында келген хаттың мән-жайын жария етті. Онда Ботагөз балалар үйінің директоры аталмыш мекеменің ауласын жарықтандырып берген үшін Горсвет коммуналдық мемлекеттік мекеме директоры Төлебек Әбдіровке алғыс білдірген. Қазір бұл балалар үйінде атана қарауынсыз қалған 4 жасқа дейінгі 100-ге жуық сәби бар. Балалар үйіне көмектескендеріңіз үшін барлықтарыңызға алғысымды білдіремін. Халық қалаулары жергілікті тұрғындарға жай күндермен қатар мереке күндері де көмектеседі. Жақында өткен тұңғыш президент күніне орай қалалық мәслихат депутаты Бейбіт Тошанов Интерсервис ИК компаниясындағы әріптестерімен бірге 10 шақты балаға спорт костюмдері мен мектеп сөмкелерін сыйға тартты. Толық емес отбасынан шыққан және материалдық көмекке мұқтаж балалардың тізімін халықты әлеуметтік қорғау және жұмыспен қамту қалалық бөлімінің қызметкерлері берген. Тіпті балаларға қандай сыйлық беру керектігін, олардың бой өлшемдері туралы ақпаратты да нақтыландырған. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда елді мекендердің тарихын жаңғырту жұмыстары жүргізіліп келеді. 2001 жылдан бері 9 ауданның топонимикалық зерттеуі кітап болып жарыққа шықты. Аталмыш шарада Осакаров ауданында тыс қалған жоқ. Ауданда ел тарихы, жер тарихы тақырыбында өткен семинар барысында Осакаров ауданының топонимикасы атты кітаптың тұсауы кесілді. Семинар барысында қатысушы қонақтар облыстағы тарихи атауларды қайта жаңғырту жұмыстарын кең көлемде жүргізу, ұлттық атауларға баса назар аударту жайын талқылады. Оның облыс бойынша атқарылу шараларын көптеп өткізуді қолға алу керектігінде сөз етті жиналғандар. Жиын барысында семинардың өтуіне себеп болған кітаптың салтанат түрде тұсауы кесіліп, аталған ауданы басшылығына тарту етілді. Жалпы Осакаров ауданы осы
күрделі аудандардың қатарына жатады. Ономастика саласында жұмыстарды көп жүргізу қажет ететіні, атауларының көбісі өзгеріп кеткен немесе мағынасы жоқ, моральдық түрде ескірген болып саналады. Сондықтан осы бағытта мынау халықтың арасында жұмысты жүргізу, бұрынғы атаулар қандай екендігін көрсету, солардың тарихын зерттей отыра халыққа дәлелдеу мақсатында ұйымдастырылған жұмыс болып табылады. Кітап аталған ауданның географиялық, тарихи және тілдік негіздерге арналып жасалған зерттеу жұмысы барысында сұлбалық карталарда қолданылыпты. Еңбектің авторы тарих ғылымдарының кандидаты Мәулен Жакин. 5 бөлімнен тұратын кітапта өзен, көлдер, жер, су, аң құс аттарына кеңінен зерттеу жүргізілген. Мұндағы автордың сіңірген еңбегінің мол екендігін оның әріптестері де айтуда. Бұл өте күрделі. Бұл тек қана бір ғана географтың атқаратын жұмыс емес. Оның ішінде әрине карта да бар, немесе филологтың атқаратын жұмыс. Бұл тарихи топонимика. Өте күрделі жұмыс. Өйткені әрбір атаудың өзінің әр жағында шығар тегі бар, оның атауының негізі бар, этимологиялық мағынасы бар және тарихи дәйектеме қажет. Тұсаукесерден кейін қатысушылар дөңгелек үстел шарасына жиналды. Мұнда олар облыстағы ономастика жұмысының жүргізілу барысын пысықтады. Әр аймақтан келген мамандар өңірлердегі қайта атау шараларын, қате жарнамаларды түзету сынды жұмыстарымен таныстырды. Жұмыстар шығып жатыр дегенмен әлі де болса көрсеткіштер өте жоғары. Мән мағынасы атаулардың елді мекендер бойынша 14% болса, құрамдас бөліктер бойынша тағы да сараптап өттік, 34-35% құрап отыр. Оның бойынша ең көбісі енді өздеріңізге белгілі Қарағанды, Теміртау, Приозерск, Шахтинск, Бұқар жырын, Абай, Ақсақар аудандарына тиесілі. Бұл аудандар бойынша енді алдағы уақытта жүйелі түрде жұмысқа кірісуіміз керек. Жиын қорытындысында бұл жұмыстардың жүргізілу барысында туындайтын мәселелерді шешу жолдары қарастырылды. Азаматтардың өтініштері мен қате жарнамаларды ретке келтірудегі қиыншылықтарға қарамастан, ономастика саласы мамандары алдағы уақытта біріге жұмыс жасауды жоспарлап отыр. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Оқыс оқиға. Бүгін Қарағанды Жезқазған тас жолының Ақтас кентінің тұсында екі автобус соқтығысып қалды. Шахтинск Қарағанды бағытында жүретін қоғамдық көлік болжам бойынша қарсы келе жатқан автобусты бүйірінен соққан. Екеуі де бір бағытқа қатынайтын қоғамдық көліктер. Жүргізуші жолдың көктайғағынан көлігіне ие бола алмаған. Жол көлік оқиғасы кезінде ішінде 25 жолаушысы бар автобус оң жаққа аударылған. Апат салдарынан жолаушылардың бірі жарақат алып, оған медициналық көмек көрсетілді, дейді полиция қызметкерлері. Екі қоғамдық көліктің соқтығысу жол көлік оқиғасы бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізіліп, бүгінгі таңда тиісті сараптамалар тағайындалды. Жол көлік оқиғасы кезінде екі автобуста 47 жолаушы болған. Бірнеше ай іздеуде жүрген қарақшылар құрықталды. Осыдан жарты жыл бұрын қаладағы жеке меншік бір мекемеге бетперде киген белгісіз екі азамат мекеменің екі қызметкеріне дене жарақаттарын келтіріп, 700 мың теңге ақша жымқырып кеткен еді. Іздестіру шаралары барысында 5-ші желтоқсан күні полиция қызметкерлерімен осы іске қатысы бар деген күдікпен 22 және 26 жастағы қала тұрғындары анықталып ұсталды. Күдіктілер мойындау көрсетпе белгілерін берді. Айғақ заттар тәркіленді. Ұсталғандар уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қылмыстық кодексінің 192-ші бабы 2-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Бүгінгі таңда күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамалып, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 192-ші бабы 2-ші тармағы, яғни қарақшылық шабуыл фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қазақ фильм киностудиясы Қарағандыға келіп, жаңа отандық фильмдерді көрермен назарына ұсынды. Олардың ішінде Құнанбай сияқты әлі көпшілік көре қоймаған өнер туындылары да бар. Қазақ фильм жылына 10-ға тарта көркем фильм түсіруде. Сонымен қатар отандық кинолардың сапасы да жылдан жылға жақсарып келеді, дейді киностудия қызметкерлері. Шәкен Айманов атындағы Қазақ фильм киностудиясы Қарағандыға Құнанбай, Оралу көркем фильмдер мен Таңбалы тас, Дешті қыпшақ деректі фильмдерін әкелген. Аталмыш кинолар Саржайлау кинотеатрында Қарағанды жұртшылығына бір апта бойы көрсетіледі. Қазақ фильм жылына 10-ға тарта көркем, 30-лай деректі, 10 шақты анимациялық фильмдерді түсіретіндей деңгейге жеткен. Бұл зор жетістік, дейді өнер ордасының баспасөз хатшысы Алмас Жұмағұлов. Яғни мұндай көрсеткіш Қазақ фильм тарихында бұған дейін болмаған. Сондықтан әрине кемшін кетіп атқан тұстарда бар шығар, дегенмен қазіргі таңда қазақ киносының тағдырын тек қана қазақ фильм ғана емес, сонымен бірге жекелеген режиссерлар, продюсерлерді ойлап, жекелеген студияларда жаңағы түрлі фильмдер бар, жаңағы коммерциялық фильмдер бар, көркем фильмдер бар, өздерінің қолдарынан келген дүниені жасап жатыр. Бұның өзі қазақ киносының бүгінгі таңда лайықты дәрежеде дамып келе жатқандығын көрсетсе керек.
Тастановтың «Таңбалы тас», Бақыт Қайырбековтың «Дешті қыпшақ» деректі фильмдерінде қазақ тарихына хабар беріп, бабаларымыздың салт-дәстүрі суреттеледі. Сүлейменовтың «Оралу көркем» фильмінде халықтың қазіргі жағдайы баяндалады. Бұлардың ішіндегі «Шоқтығы биік» туынды Құнанбай көркем фильмі. Таласбек Әсемқұлов пен Досхан Жолжақсыновтың бірлескен шығармашылық еңбегі қазақ киносының тарихына қосылған үлкен үлес болып табылмақ. Мұнда Құнанбайдың жеке тұлғасы көпшілікке белгісіз қырлары ашылады. Абай жолында Құнанбай жағымсыз кейіпкер ретінде бейнеленсе, кинода ақылды, халықтың рухани көсемі ретінде сомдалады. Бұл кинолар ұлттың рухын көтеруге атсалысатын, тарихи жадымызды жаңғыртатын фильмдер. Игі дәстүр болашақта да жалғаса түспек дейді киностудия қызметкерлері. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Балаларға күлкі сыйлайық. Үміт облыстық оңалту орталығы жарымжан бүлдіршіндерге арнап осы мақсатта концерт ұйымдастырды. Елбасының мүгедектер қоғамнан шеттетілмесін деген үндеуі аясында іске асып жатқан шарада науқас перзенттері бар аналар көп болды. Марина Шлыкова 8 жасар қызын оңалту орталығына жиі жетектейтін ананың бірі. Ондағы мақсаты жарымжан перзентінің көңілі көтеріліп, басқа да бүлдіршіндермен араластыру. Ал логопед, дефектолог секілді таптырмас мамандар баласының дамуына үлкен септігін тигізіп жатқанын айтады. Потому что дети. Бұл өте жақсы орталық, баланың дамуымен мамандар жоғары дәрежеде жұмыс жасайды. Ең бастысы, біздің балаларымызға ұнайды. Үміт оңалту орталығында жыл сайын 200-ге тарта бүлдіршін қабылданады. Олардың арасында қайта жазылмас дерттің 18 түріне шалдыққан әртүрлі бала бар. Жарымжандарды қоғамнан шеттетпеу үшін бүгін арнайы концерт ұйымдастырды. Инклюзивті білім беру жылдағы біздің президентіміздің жолдауында айтылып отыр. Сондықтан да біз мынау бала біздің болашағымыз. Мұндай балалар қоғамның тысынан назардан тыс қалуға мүмкін емес. Сондықтан да біз үнемі осы олармен бірге ойында өткіземіз, концерттер өткіземіз, бірге жұмыс жүргіземіз. Студенттердің бұл бірінші концерт емес. Көмекке зәру әр бала біздің назарымызда, дейді жастар. Тіпті қарттар мерекесінде де қариялар үйіне барып, іс-шара ұйымдастыратын көрінеді. Бұл болашақта әлеуметтік маңызы бар мекемелерге жұмысқа орналастыруларына да үлкен көмек екен. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды жастары тәуелсіздік пен салауатты өмір салты үшін, қазақстандықтардың бостандық үшін күрескендерге құрметін жасөспірімдер спорт арқылы жеткізді. Студенттер волейбол, үстел теннисі, шағын футбол сынды спорт түрлерінен бақ сынасып тәуелсіз Қазақстанның батырларын ұлықтады. Ақжол Әубәкір аталған оқу орнының студенті, болашақ фермер, волейболмен 4 жылда айналысып келеді. Ол спорт пен салауатты өмір салты жастардың өзара байланысы мен елдің дамуына тікелей ықпал етеді, дейді. Алғысымызды айтамыз, бұл іс-шараны негіз көбірек өткізу қажет. Өткен жастар бір-бірімен бас қосып, бір-бірін жақсы тани біледі. Және де көп нәрсеге ізденіс кетеді бір жақсы. Ойындар күні бойы өткізілді. Оған облысымыздағы колледждерден 200-ден астам студент қатысты. Ұйымдастырушылар мұндай шаралар жастардың араласуына жағдай жасап, олардың елге деген сүйіспеншілігін арттыра түседі, дейді. Біз бұл іс-шараны өткізіп отқан мақсатымыз жастарға салауатты өмір салтын ұстануға үйреткіміз келеді. Яғни облысымыздың әр түкпіріндегі балаларды бір жерге жинап, осы шараны өткізіп отырмыз. Жарыс қорытындысы бойынша жеңімпаздар кубоктар, медальдар және алғыс хаттармен марапатталды. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Ақылбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, қазгерметтің хабарлауынша 8-9 желтоқсан күндері Қарағанды облысы аумағында қар жауып, желдің екпіні күшейіп, боран соғуы ықтимал. Кей жерлерде көктайғақ болады деп күтілуде. Сондықтан барынша сақ болуларыңызды ескертеміз. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.